Рухани жаңғыру бағдарламасының дәстүр мен ғұрып арнайы жобасының мақсаты ұмыт болған дәстүрді жаңғыртып, тәрбиелік және адамгершілік құндылығы жоғары салт-дәстүр, әдет-ғұрыптарды заманға сай түрлендіру. Қай кезеңде болмасын, қазақтың ұлттық бұйымдары өз құндылығын жойған емес. Әрбір қолөнер туындысы өз заманының материалдық мәдениетінің үлгісі және халық талғамының, әлеуметтік қоғамдық жағдайының, діни сенімінің, салт-дәстүрінің нақты бір көрінісі. Халқымыз өзінің күн көріс тіршілігіне қажетті үй-жай салуды, киім-кешек тігуді, азық-түлік өндіруді өзінің тұрмыстық кәсібі етіп, оларды күнделікті тіршілік барысында орынды пайдаланып, әсем бұйымдар жасап, өмірде сән салтанат құра білген. Қазіргі таңда да біздің арамызда атадан мұра болып қалған бұл өнерді өзінің негізгі кәсібі қылған, темірге тіл, жаңқаға жан бітіретін, оймақ пішсе де ойлап пішетін шеберлеріміз бар. Халық арасынан жантақтан ине, жаңқадан түйме жасаған шеберлердің басын құрап, қала орталығында жәрмеңке жасап, шебердің инесі де, күймесі де алтын деп солардың өнерін дәріптеп жүрген жанашыр жандар арамызда аз емес. Сондай жанашыр жандардың басы қосылған қоғамдық қордың бірі Алматы қолөнер палатасы. Қоғамдық қор Орталық Азия, Ресей, Триер қалаларының қолөнер палатасы тәжірибесіне сүйене отырып 2003 жылы құрылған. Осы уақыт ішінде шығыс және батыс елдерімен жұмыс істеп, қарым-қатынас негізінде үлкен тәжірибе жинаған. Көптеген тренингтер мен шеберлік сыныптарын өткізіп, талантты жас шеберлерді тәрбиелеп, жұмыстың көзін тауып, атадан қалған өнерді кейінгі ұрпаққа мұра етіп қалдыруды мақсат еткен. Осындай ұлттық өнерге деген жанашыр жандардың арқасында қазір біз ұмыт бола бастаған қолөнер түрлері қайта жаңғыра бастады. Өнер адамның дүниетанымына, сенімне, адамгершілік моральдық қасиеттердің қалыптасуына, эстетикалық сезіміне әсер етеді. Атамыз өнерді құдіретті күш, адамның жан серігі, ертеңгі жейтін тамағы, ішетін сусыны, рухани байлығы деп бағалаған. Олай болса, қазақтың қол өнері, зергерлік өнері өзінің төлтума бітім қасиетімен, көркемдік мән мағынасымен, шын мәндегі халқымыздың ғасырлар тағылымынан өткен асыл қазынасы. Ел арасында сиреп бара жатқан қол өнер шеберлерінің туындыларын, көне мұраларын тауып, оны түрлендіріп жаңғырту және ұлттық қол өнер арқылы эстетикалық тәрбие берудің бірден бір құрамына айналдыру біздің басты міндетіміз.